Сөздің құдіреті. Топырақтан иленіп кірпіш жасалған сияқты дыбыстан құралып сөз жасалады. Кірпіштен қалап түрлі үй жасауға болатын сияқты сөздер бірігіп әңгіме құрайды. Үйдің түрлі болып шығуы балшықтан, кірпіштен, әсіресе қалауынан болатын сияқты, әңгіменің түрлі болып шығатыны тілдің дыбысынан, сөзінен, әсіресе сөздің түзілуінен. Айтушы ойын өз үшін айтпайды, өзге үшін айтады. Сондықтан ол ойын басқалар түсінетіндей айту керек. Ол үшін айтушы әр сөздің мағынасын жақсы біліп, дұрыстап сөйлем құрауы тиіс. Адам ана тілін жасынан, үлкендерден есту арқылы үйренеді. Содан соң тіл танқыш кітаптардан жетілдіреді. Одан әрі жазушылардың шығармаларын оқып үйренеді. Қазақ тілі қазақ ортасындағы бәріне бірдей ортақ мүлік болғанымен, әркім әр сөзді өзінше қолданады. Мысалы, біреу амансыз ба деп, біреу есенсіз бе деп, біреу сәлемет жүрсің бе деп амандасады. Бірақ бәрінің ой мақсаты бір. Бәрінікі де амандық білу, амандық сұрау, бірақ әркім әртүрлі сөз қолданып, өзінше сұрайды. Әркім өз қалауынша алып тұтынған сөз сол адамның тілі болады.